Атырауда Қазақстан темір жолы компаниясына қарасты мекеме орнында жиналған мұнай қалдықтарын тазалаудың екінші кезеңі басталды. Тұрғын ауданнан 200 метр жерде орналасқан мұнай қазандарын бумен жуу мекемесі көшіргенде орында қарамайға толы 6 апан мен 2 май қазан қалып кеткен болатын. Ондаған жылдар бойы қараусыз қалған қауіпті қалдықтар тұрғындардың берекесін қашырған еді. Амалы таусылған олар біздің редакциямызға арызданған. Осылайша өткен қыркүйек айында мұнай қалдықтарын тазалау жұмыстары басталған еді. Арада 2 ай өтті. Не өзгерді? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Бұл апандардың әрқайсысында 20-30 тоннадай консервіленген мұнай қалдықтары толып тұрған болатын. Теміржолшылар алдымен осы апандарды аршып, мұнай қалдықтарын жинап алды. Бу мен жуу мекемесі аумағында осындай 6 апан болған. Бір жарым ай уақыт ішінде аумағы 4 гектар жерден мұнай төгінділері түгелдей жиналды. Сондай-ақ мұнай қазандары, эстакада, теміржол табаны толықтай бұзылып алыныпты. Ендігі басты мәселе сол мұнай қалдықтарын тасымалдау. Ол жұмыс әзірге кешеуілдеп тұрған сыңайлы. Біз берген нұсқамалардың орындалмауы себепті жауапты мекемеге әкімшілік жауапкершілік құқық бұзушылық бабы бойынша іс қозғалды. Іс Атырау қалалық сотында қаралуда. Сол себепті біз бұл мәселені бақылауда ұстап отырмыз. Теміржолшылар жауапкершіліктен бас тартып отырған жоқ. Олар басталған жұмысты уақытылы әрі сапалы атқарып шығамыз дейді. Біздер специализированный мекемемен договорға отырдық тазалауға. Қазіргі таңда 170 тонна мұнай қалдықтары шығарылды. Қазіргі таңда 100 адам осы аймақта жұмыс жасауда. Ендігі мәселе мұнай қалдықтарынан тазартылған аумақты өңдеп кәдеге жарату. Қаланың қақ ортасындағы 4 гектар жер телімін бошатпау тиіс. Сондықтан теміржол мекемесі оны жергілікті биліктің құзырына беру тетіктерін ойластыруда. Болашақта бұл жерде логистикалық орталық ашу жоспарда бар. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, Жандос Рахмутуллин, Хабар 24, Атырау.